Армысыздар, қымбатты көрермен, эфирде атқан таңға ақ тілек бағдарламасы және де оның жүргізушісі мен Камила Нартова. Арайлап атқан таңдарын шуақты, күндеріңіз сәтті болсын деп, бүгінгі біздің қонағымызбен таныс болсақ. Сұлу да сымбатты визажист Аружан Бекенова ханым. Қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет. Енді ең алдымен сізбен жақынырақ таныс болсақ. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Есімім Аружан, жасым 21-де. Семей қаласында туып өстім. Қазіргі таңда бьюти сферада жұмыс істеймін. Өзім салон красотым бар, және де визажист болып жұмыс жасаймын. Керемет. Жалпы қайда оқыдыңыз? Осы визажистпен деп отырсыз. Қандай мамандықта оқыдыңыз? 3-ші мектепте 9-ші сыныпқа дейін оқыдым. 9-дан кейін СВЭК колледжіне түстім, финансово-экономический. Екі мамандығым бар. Программист, финансист, бірақ жұмыс деп көрген жоқпын. Керемет, енді сән әлемі деп отырмыз. Осы бьюти сфераға, сән әлеміне жалпы қалай келдіңіз, қалай қызығушылық пайда болды? Неше жастан, қай жылы жалпы тоқталып өтсеңіз? 14 жасымда ма, мектеп кезінде сыныптасым мен мазақтайтын. Қасын айыдық сияқты деп. Сол кезде қасымды алып тастадым. И бояуға тура келді. 14-13 жастан бояна бастадым. Бьюти сфераға 17 жасымда келдім. Оған дейін 8 жыл волейбол ойнадым. Одан кейін травма алдым. Сол мазақтаған арқасында боянып үйреніп алдым. Мамам айтты, волейбол ойнамасаң, енді макияж жасап көр, сенде жақсы шығады деп. Сосын мученияға бардым да, и қалдым. Сонда бірден бір түрткі болған сіздің сыныптасыңыз, және де анаңыздың ақылымен, кеңесімен сіз осы бьюти сфераға келіп тұрсыз. Қазіргі таңда ол сыныптасыңызбен араласасыз ба? Жоқ. Ондай болып тұрады, барлығының сыныбында сондай сыныптас болады деген ойдан, менің сыныбымда да сондай сыныптас болған. Жаңағы енді 17 жасымда деп отырсыз, ең алғашқы табысыңыз. Ең алғашқы табысым макияждың арқасында болған жоқ. Сол волейболда, жарыста біз орын алған кезде призовой фонд болған. Ол 13 жасында ең алғашқы табысым. Керемет. Ал енді визажистер көп қыздарды оқытады. Жалпы қанша қызды сіз оқыттыңыз? Мен бұл сферада 5 жыл жүрім. 5 жылда 250-300 қызды оқыттым. Әсіресе Самсүле визажист курсы бар. Қыздар өздерін бояуға үйренетін курс, соны көп өтеді. Қандай? 250-300 деп ойлаймын. Қандай қиындықтар, қандай қызықты оқиғалар болды? Макияжбен байланысты емес, шашпен байланысты. Ол кезде дополнительно шаш жасап жүргем, полный образ, шаш ол кезде 2-3 мыңға. Жас қыз сұрады шашымды түзелеп, то есть выпрямление волос. Бәрін жасадық, оған ұнады. Сосын мамасы келіп, айғай шу шығарды біздің студияда. Неге оны шашы түзу, неге оны локоны. Мамасы хотела локоны, а қызы хотела выпрямление волос. Ол кезде ол маған қол көтерді. Былай қарап отырсақ, ең қиын күн сол болды. Заявление жазып, полиция шақырып, сондай. Мен қазір бірақта ондай оқиғалар аз шығар. Мүлдем жоқ. Қазіргі клиенттерім бәрі адекватный. Жалпы өзіңіздің жеке салоныңыз бар ма? Бар. 20 жасында әкем салон алып берген. Керемет. Сын жүрсін деп. Әкеме рахмет. Қазіргі таңда салонда өзіңіз бастықсыз. Қол астыңызда қанша сіздің жұмыс атқаратын қыздар бар? Салонда 15 қыз жұмыс жасайды, өзіммен 16. 16, керемет. Енді осы бьюти сферадан бөлек, визажист болғаннан бөлек, та қандай сіздің табыс көзіңіз бар шығар? Негізі толық табыс көзім, бәрі бьюти сфера, бөлінеді. Макияж, обучение, салонда солярий бар, блоктан модель болып, реклама жасап, ақша табам. Сізге қарап отырып, өте қатты қызығып отырмын, өте сұлусыз. Жалпы осы сұлулықтың сыры неде?
қыздарға кенесім, орша айтсақ, нужно быть собой. Өзіме джинел, назық қыздарын айтта, өзімде сондай болуға тұрсамын. Және де күліп, адамдармен қарым қатынасқа джинел шығу керек. Сол кезде ішкі жан дүниен әдемі болса, сен сыртынан да әдемі болып көрінесің. Керемет. Ал осы сұлулық деп жатырмыз. Сұлулық белгілі бір дисциплинаны қажет етеді. Өзіңіз қандай дисциплинаны ұстанасыз? Мен басты дисциплинам бұл дұрыс тамақтану, көп су ішу, және де аптасына үш рет залға бару. И ең басты дисциплина, қыздар, бұл өздерімді жақсы көру. Керемет, толықтай сізбен келісем. Жалпы әлеуметтік желіде белсенді сіз бе? Қаншалықты әлеуметтік желіні қолданасыз? Әрине, қазіргі таңда бизнесі бар адамдарда Instagram, TikTok, WhatsApp болу керек. Ол сіз бизнес жүрмейді, бұл табыс көзінің бірінші орындағы бұл әлеуметтік желі. Инстаграмды жүргізем, тиктокқа әлі шамам жоқ. Қазіргі уақытта қоғамында осы жалпы бізде коучтар деп жатамыз, неше түрлі курстар өткізіп жатыр, әртүрлі осы қыздар сол курсты сатып алады, коучтар тыңдайды, сонда әйел энергиясы жайлы айтылады. Сіз үшін ол не? Женская энергия дегеніміз мен үшін бұл жеңілдік, салатты өмір салтын ұстану. Адамдармен қарым қатынасқа оңай шығу, әрдайым күліп жүру. Және де әрине сыртқы келбетіне көңіл аудару. Керемет. Осы енді сізді визажист деп таныстырып отырмын, сұлу деп отырмын. Осы стиліңізге қаншалықты образыңызға көңіл аударасыз? Күнделікті осылай стиль белгілі бір стильмен жүресіз бе, осылай образбен, бет күтіміңіз жайлы күнделікті макияж жағасыз ба өзіңіз? Стиль дегеніміз, әр адамның өз стилі бар. Ең бастысы ол ыңғайлы болу керек. Өзіңді бос сезіну керексің. Күнделікті макияж жасамаймын. Өйткені визажистар негізі сапожник пен сапог деп ойлайды, көп макияж жасамайды өздеріне. Өйткені күнде бояйсың, косметикадан жалығасың. Киім туралы айта кетсек, стильді сол әлеуметтік желіден шабыт іздеймін. Неше түрлі модница қыздар бар, соларға қарап шабыт аласың. Емет, енді сіз тез тіл табысасыз, көрініп тұр. Жалпы қоғамда осы өзіне сенімсіз болып жүрген қыздар өкінішке қарай өте көп, өз-өзіне сенімсіз, мысалы, визажист болғысы келеді, бірақ та бастай алмай жүр, қорқып, өзіне сенімсіз болған қыздарға өзіңіздің кеңесіңіз. Қыздар, сіз сияқты адам бұл өмірде екінші рет кездеспейді. Сіз жалғыз экземплярсыз. Қорққаннан түк пайда жоқ. Бірнеше жылдан кейін қазір бастамасаңыз, жас кезіңізде, энергия толық кезде, бірнеше жылдан кейін өкініп қаласыздар. Сол үшін қазіргі таңда қорықпай, өзіне сенімді болып бастап кетсеңіз, бірнеше жылдан кейін өздеріңізге рахмет айтасыздар. Мен қорықтым. Мен 17 жаста болдым. Бірақ преодолела все страхи, блоки. Негізі бастап кетсеңіз, ары қарай өзі автоматически жақсы болып кетеді. Әрине, 17 жас. Мен де 17 жасында қорқушы едім басталған. Мысалы, бұл үлкен ерлік мен үшін, өте керемет. Жалпы, хоббиіңіз қандай? Жаңағы спорт деп отырсыз, яғни сіз салауатты өмір салтын ұстанасыз өзіңіз. Спортпен мен 5 жастан айналысқаннан өте жақсы көрем. Оңай беріледі маған спорт. Хобби – зал, тренажерный зал, және де ипподромға барған жақсы көрем. Атпен серуен. Атпен серуен дегенді жақсы көрем. Қыздармен киноға, кафеға шыққанды жақсы көрем. Негізі қыздар коллективінде көбірек болсаңыздар, сол кезде женская энергия өседі.
Кирмитин, меньшинин, жақсы бір кенес болды деп ойлаймын, біле жүрем. Жалпы енді алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет. Алдағы уақытта бізде мейрамдар келе жатыр. Өзіңіздің жылы лебізіңізді, сөзіңізді айтсаңыз рұқсат. Баршаңызды келе жатқан 7 мамыр Отан қорғаушылар күнімен құттықтаймын. Және де 9 мамыр Ұлы Жеңіс күні құтты болсын. Рахмет. Ал енді шынымен де келе жатқан 7 мамыр Отан қорғаушылар күнімен барша ер азаматтарымызды, отанын, елін, жерін, бізді нәзік жандыларды құтқарып, қорғап жүрген барша ер азаматтарды шын жүрекпен құттықтаймын. Және де Ұлы Отан, және де 9 мамыр Ұлы Жеңіс күнімен шын жүректен құттықтай отырып, біз өзіміздің бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.